Түркістан облысында құрылыс нысандарының сапасын және қауіпсіз болуын қамту бойынша жұмыстар күшейтілді. Бұл туралы Түркістан облысы әкімі Дархан Сатыбалдың төрағалығымен өткен жиында кеңінен талқыланды. Облыстық бақылау жөніндегі басқарманың басшысы Айдос Исмайловтың айтуынша, облыс аумағындағы 300 құрылыс нысанында анықталған заң бұзушылықтар негізінде 472 хаттама толтырылып, 104 миллион теңге айыппұл салынды. Оның бүгінге дейін 85 миллион теңгесі қаржысы өндіріліп, облыстық бюджетке қайтарылды. Ордабасы ауданы жел телімдері және кадастр бөлімінің басшысы Дәурен Мәуленов тұрғындарға ауыл аманаты бағдарламасы бойынша берілетін 2,5% мөлшеріндегі несиені алу үшін кейбір тұрғындардың құжаттары дұрыс еместігін ескертті. Осы мәселенің шешімі ретінде жылжымайтын мүлікті рәсімдеу мақсатында құжатқа мұқият болуды шақырды. 2023 жылы ортақ жайылымдар кері қайтарылды. Ортақ жайылымдар дегенде аудандық әкімдік пен аудандық жер қатынастар бөлімдері өздері жұмыстарын атқарып, хабарлама беріп, сот тәртібі арқылы қайтарылды. Нақты рәсімдемеген бізде Төрткүл ауылдық округі, Қарақұм ауылдық округтарында көк қағаз дейміз ғой, бұрынғы көк қағаздармен алып, қаулы шыққан, бірақ мемлекеттік сәйкестендіру құжатын алмаған, мемлекеттік тіркеуден өтпеген. Рәсімдей бастаса тығыр қатлет тірелмейді. Тура сол сияқты мынау қазір Төрткүл ауылдық округі, Қажымұқан ауылдық округтеріне 2,5% несие беріп отыр. Сол несие кезінде де мына құжаттар түгел болды. Жылдық есеп бойынша Ордабасы ауданында жалпы көлемі 265 гектар жер телімі бар. 70 мыңға жуық сәйкес өндіру құжаты рәсімделген. Оның ішінде елді мекендерде 2023 жылда 3 мыңға жуық мемлекеттік актілер рәсімделіп шықты. Ордабасы ауданы тіркеу және жер кадастры бөлімінің жылдық жоспары бойынша 110 миллион теңге табыс табу көзделген екен. Қуантарлығы, бұл есеп жыл қорытындысында 160 миллион теңге жабылған. Гүлжауһар Темірхан қызы, Дулат Ергешбай, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.